қалада бірнеше оқу орындары мен бірнеше мектептерде, колледждерде, университетте кездесулер өткіздік. Бірнеше топқа бөлініп, қаншама кездесулер өткіздік. Семинарлар өткіздік. Және сонымен қатар қадірменді ағайын, кешегі күні таңертең түске дейін оқушылар сарайында Қызылорда қаласындағы осы кетбұқа бабамызға арналған 10-13 ғасырлардағы сол орта ғасырлық тұлғалар және оның орны атты үлкен ғылыми конференция өтті. Өз дәрежесінде өте биік, ойлы-ойлы, сүйекті сөз, ордалы ой айтылған керемет отырыс болды, қадірлі ағайын. Осындай-осындай іргелі-іргелі істер атқарып, бүгін соның түйінін қою үшін бабамыздың басына, ағайын туыстың қасына тағы да келіп тұрған жайымыз бар. Қорытынды сөзді айту үшін осы Қазақстан Республикасы бойынша кетбұқа Төлегатай қорының президенті Қайрат Мусин бауырымызды сахна төріне шақырғымыз келіп отыр. Ассалам алейкум, құрметті ағайын, құрметті бауырлар. Мынау бүгін беріліп жатқан ұлы бабаларымызға арналған ас қайырлы құтты болсын. Енді мынау айтады ғой, батамен ел көгереді деп, осы кісілер бізді қолдап жүрсін. Еліміз, жеріміз әрдайым мықты боп, басқа халықтардың, басқа елдердің алдында осылай алдыңғы шепте жүре беруге жазсын. Енді мынау бағанадан жақсы жақсы бір сөздер айтылды, соның бәрі періштенің құлағына салынып орындалсын. Мынау біздің қоғам қор туралы біраз сөз айта кетуіміз керек, өйткені өткен жылы мынау 16 жылы осы арада көптеген азаматтар жиналып осы халықаралық қорды, Төлегетай қорын қазір кетбұқа Төлегетай деген атпен жаңатпен осы пайымдап бәрі соған қолдарын қойған. Осы жерде жиналған кезде мынау кетбұқа Төлегетай және Қылышты бабалардың бәріне бірден Құран оқып кетуіміз парыз деп ойладық. Сондықтан енді бұдан ары қарай нәріне ешқандай реніш болмайды, өйткені мынау біздің кетбұқа мен Төлегетай аталарымыздың ұрпақтары осы наймандардың 90%-ын құрайтын болса керек. Енді не айтамыз, кешегі күні Жезқазған қаласы өте үлкен бір шара өткізіп, осы бір жұма бойы мына сыр жерінде жақсы-жақсы спектакль, концерттер қойып, оның үстіне халықтың бәрі сорда жиналып, екі елдің мына сыр елі мен арқа елінің азаматтары бір-бірімен жақын танысып, осы шүйіркелесіп, туысқан боп бір-біріне жақсы тілектер айтылды. Кеше күні мынау қала әкімі Нұрдәулет бауырымыз дастархан жасап, осы азаматтарды ас беріп, кешкісін мынау Батырлан бауырымыз бастаған осы үлкен азаматтардың бәрін, жан жақтан келгендерге қонақ асы берілді аталарымыздың. Енді Жезқазған қаласы бұндай жақсы өткізуінің бір себептерінің бірі, мен ойлаймын, осы жандарында осындай Көпей Мұхаммед ағамыз сияқты үлкен ағалары қолдап жүр. Мынарда бауырлары Батырлан сияқты қала әкімдері жанында жүргені, мына Төлеген Бүкіров бастаған, мына Бауыржан бастаған үлкен мынау осы жігіттердің әрине бәрінің бірігіп істеген үлкен жұмысы болды. Бұған біз енді әрине үлкен баға береміз. Мынау ана жақтан енді мынау біздің құрметті президентіміз Жекен Қалиевич өкінішке орай келе алмады. Ол кісі шетелге жол жүріп бара жатқандықтан. Одан кейін Сәдібек Түгел деген ағамыз бар, ол кісілер де жалынды өздеріңізге сәлем айтып жатыр. Енді біз жылдан жылға, мен ойлаймын, осы өсіп келе жатқан сияқтымыз, өйткені жылдан жылға мынау адамдар көбейіп келеді, оның үстіне мына кешеніміз де кішкене мынау жақсарып келе жатқан сияқты. Кешегі күні осының қалауын қараған мына Қонысбек ағаларымыз
Жәлел хан Сабыр ағаларымызға мынау бүгін тақтайша қоямыз деген ұйғарымға келіп жатырмыз. Өйткені біз оларды да ешқашан есімізден шығармауымыз керек. Енді биылғы жыл мынау рухани жаңғырту жылы деп жатырмыз. Алаштың 100 жылдығы болып жатыр. Мынау алаштың азаматтары айтып кеткен ғой. Мынау елге, мынау халыққа қызмет жасау ол білімнен емес, ол мынау мінезден деп. Мен ойлаймын осы араға жиналып отырған әрбір азаматтың өз мінезі, мықты мінездері бар. Әлінде Нұртілеу ағамыз айтқан сияқты, әр қайсымыз біз не істедік деген сұрақты өзімізге қойсақ, сонда біз ең бір керемет халық боламыз. Мынау аталарымыздың рухы бәрімізді жемеп жүрсін, демеп жүрсін. Мынау біздің дәстүр бойынша өткен жылы енді Жезқазған қаласы берсе, енді келесі мынау кілтті осы Шымкент қаласына берейік деп тұрмыз. Оның мына басшысы Ғани Шаймарданов деген, әрине өздеріңіз естісіңіздер, осы мына арадағы алаңның бәрін солар өздері өткен жылы жасап шығарған. Осы бір жерден бір әдемі қошемет жіберейікші, қадірлі ағайын. Эстафета тапсырылып жатыр. Қадірлі ағайын, мінекей өз мәресіне бұл сәтте жетті, ашылу сәті де. Іргелі істі күрделі істеп, қашпай мойнына алып, осындай шаруаларды істеп, бізге мынау көп көмегін жасап, осы жердегі біраз ремонтына, мынау палаткаларды барлығын әкеліп тігуге, ас мәзіріне көмектесіп, Жезқазғанның бір баласындай, Ұлытаудың бір данасындай қызмет еткен осы жерде Жұмабек атты ағамыз бар. Жұмекеңді халықтың қошемет құрметімен мен ортаға шақырғым деп отыр. Жезқазған Ұлытау өңірінің жұртшылығының атынан астына ат мінгіземіз. Жұмабек ағамызды ортаға шақырамыз. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын дейді. Жұмеке, бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Бабаға жасаған, бауырға жасаған қызметіңізді Алла алдыңызда қайтарсын. Енді қазіргінің аты хат қасиет, көріп отырсыздар. Рахмет. Қадірменді ағайын, міне тәуелсіздігіміздің арқасында кет бұқадай билерден кеңес сұрар күн туды ағайын. Өсіп өніп көгерген еліміздің кемеңгер ақсақалдары мен ел ағаларының барына көз жеткіздік. Келісіп пішкен тонның келте болмасына, игілікті істің ерте болмасына көңіл сөндірдік. Ендігі жерде осындай киелі әңгімемізді кең дастархан басында жалғасақ деген ниеттеміз, қадірлі ағайын. Баршаңызды Ұлытау Жезқазған жұртшылығының ұйымдастыруымен бабалар рухына арналып жайылған дастархан басына шақырамыз. Мынау алыс жақыннан келген қадірменді ағайын, мынау ақбоз үйге жаңа айтылған өздері оғысылар білет, сол үлкен азаматтарымыз орналасады. Ал мынау шатырға, қасымыздағы ақ шатырға, хан шатырына қадыры асқан жан жақтан келген қадірменді үлкен ел ағалары бүгінгі асымыздың құрметті қонақтары өтеді. Ал енді қадірменді ағай мына жақта екінші шатырға осы төңіректегі Қызылорда, мынау Жаңақорған, осы өңірдің азаматтары мынау екінші шатыр көтеді. Және оның ар жағында бір үлкен шатыр тіктік. Мынау қадірменді ағайын, мен анаға тәңірімдей табынам, гүл ұсынам поэзия бағынан, қара жерде хауанаға қарыздар, содан туса адам атты бағбан деген екен. Ендеше біз ардақты аналарымызды құрметтей отырып, ардақты аналарымызға анжақта бөлек шатыр тіктік. Сондықтан да сол ардақты ана ақжаулықты аналарымыз, осы өңірде асымызға ортақтасып келіп отырған қалың қауым, аналарымызға мынау екінші шатырдың ар жағында тағы бір ақшанқан шатыр бар. Соған озыңыздар. Құрметті қонақтарымыз, оң жақтағы үлкен шатырға озыңыздар.
Папа.